Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, дәріс тыңдаушылар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы әртүрлі алгоритмдердің тиімділігін салыстыру, әсіресе іздеу, таңдау және сұрыптау алгоритмдеріне тоқталамыз. Дәрісте келесі сұрақтарға тоқталамыз. Ол элементтерді енгізу тәсілімен сұрыптау, біріктіру тәсілімен сұрыптау, тура қосулар көмегімен сұрыптау, тура алмастыру көмегімен сұрыптау, яғни көпшікті әдісті айтып отырық. И соңғы сұрағымыз рекурсивті алгоритмдер. Элементтерді енгізу тәсілімен сұрыптау дегеніміз, бұл тәсілдің мәні массивтің сұрыпталмаған бөлігінен сұрыпталған бөлігіне элементтерді бір-бірлеп енгізу. Енгізілген элемент массив бөлігінің сұрыпталуын бұзбауымыз қажет. Ол үшін енгізілген элемент өз орнын тапқанша, сұрыпталған бөлігінің элементтерімен орын ауыстырып отыруды есі. Яғни, сұрыпталмаған жақтан біз бір-бірлеп әкеліп, сұрыпталған жаққа келіп, екінші жағында элементтерді өсу немесе кему ретімен сұрыптаймыз. Келесі әдіс біріктіру тәсілімен сұрыптау. Бұл тәсіл бойынша берілген массив бірнеше бөліктерге, яғни кіші массивтерге бөлініп, бөлек-бөлек сұрыпталады. Бірінші және екінші бөліктен сұрыпталған бір бөлік жасақталады. Пайда болған бөлік пен үшінші бөлік және тағы сол сияқты біріктіріп сұрыпталады. Осы үрдіс соңғы екі бөлік біріккенге дейін жалғастырылады. Массивті бөліктерге бөліп бөлек-бөлек сұрыптау оқушыға да студентке де қиындық тудырмайды. Сондықтан сұрыпталған екі массивті біріктіріп сұрыптау алгоритмін қарастырамыз. Келесі тура қосулар көмегімен сұрыптау. Тура қосулар көмегімен сұрыптаудың негізгі идеясы жаңа элементті реттелген тізімге қажетті жеріне қосу болып табылады. Сізге алдын ала тізім беріліп, сонда жаңадан біз элементті енгіземіз және оны қажетті жерге қосамыз. Мұндай сұрыптауда кез келген тізімнің бірінші элементі сұрыпталған деп есептеледі. Екінші элементті бірінші элементтен тұратын тізімнің керек жеріне қосады. Енді берілген тізімнің үшінші элементін реттелген екі элементтен тұратын қажет жеріне қосады. Бұл процесті берілген тізім элементтерінің барлығы тізімнің сұрыпталған бөлігіне қосылғанша жалғасады. Қажетті орындау іздеу үрдісін былай жүргізуге болады, яғни X-ті кезектегі A элементімен салыстырамыз. Одан кейін немесе X бос орынға қосылады, немесе A 10-ға жылжиды. Және процесс солға кетеді. Бұл үрдіс келесі екі шарттың бірінде орындалған кезде аяқталады. Бірінші кілті X-тің кілтінен кіші элемент табылады. Екінші дайын тізбектің сол жағына жетті деп. Жетті деген кезде тоқтатамыз. Мұнда бөгет әдісін қолданған дұрыс, яғни X мәні бар A 0-ші бөгетін енгіземіз. Тура қосулар көмегімен сұрыптауға мысал келтіріліп тұр. Мысалға бізде 44, 55, 12, 42, 94, 18, 6 және 67 сандарынан тұратын тізбек берілген. Яғни әр жүрісі қай элементтің қай жерге жылжитыны көрсетілген. Келесі көпіршікті әдіс бузырковая деп, сортировка деп айтып жүр. Тура алмастыру көмегімен сұрыптау. Көршілес элементтердің пар жұбын салыстыру және орын алмастыруға негізделген. Мұндай салыстыру мен салыстыру алмастырулар барлық элементтер реттелгенше жалғаса берді. То есть қатар тұрған екі элемент салыстырылады. Егер массивтерді горизонталь емес вертикаль түрде қарастырсақ, онда элементтерді судың көпшіктері деп алуға болады. Оның әрбіреуінің салмағы оның кілтіне сәйкес келеді. Бұл жағдайда әрбір жүрісте бір көпіршік оның салмағына қарай деңгейге көтеріледі. Мысал, бұл әдіс бойынша көрші тұрған екі элемент салыстырылып, одан кейін сұрыптау шартына тәуелді орындары алмастырылады. Келесі. Міне әр жүріс көрсетіліп тұр. 9, 1, 4, 7, 5, 5 саннан тұратын тізбек. 2 салыстырылып орын ауыстырылып. 3-ші неде 4 пен 9, 7 пен 9, 5 пен 9. И соңында ол реттеліп шығады. 1, 4, 5, 7, 9. Яғни өсу ретімен сұрыптадық.
Шейкерлік сұрыптау, көпшік сұрыптау алгоритм жасарту тәсілі қандай да бір жүріс процесінде ауыстыруларды болады ма, ұмайды ма, соны сақтап отыру болып табылады. Егер соңғы жүрісте ауыстырулар болмаса, онда алгоритмді аяқтауға болады. Алайда егер ауыстырулар болғандығы туралы фактіні ғана сақтай қоймай, сонымен қатар соңғы ауыстыру орны индексін да сақтаса, бұл жақсартуды тағы да жақсартуға болады. Осы K индексінен жоғары орналасқан барлық көрші элементтердің жұптары керек ретпен орналасқан, сондықтан қарастыруды осы индекспен аяқтауға болады. Алдын ала анықталған E-дің төменгі шегіне дейін жетпей қарастыруды осы K индексімен аяқтауға болады. Үшінші жақсарту тізбектеп қарастырулардың бағытын алмастыру деп атаймыз. Осылайша алынған алгоритмді біз шейкерлік сұрыптау деп аталады. Мұнарада әр үрдісі не деңгейі не жүретіні көрсетіліп тұр. Келесі. Бұл сұрыптау алгоритмді жақсартудың жолы қандай да бір жүріс кезінде алмасулар болмағандықтан сақтау. Егер соңғы жүрісте алмасулар болмаса, алгоритмді аяқтауға болады, бұл жақсарту, бірақ оны тағы да жақсартуға болады. Егер алмасуды сақтап қана қоймай, сонымен қатар соңғы алмасудың орнын индексін сақтау керек болса, осы K индексінен жоғары көршілес элементтердің жұптары реттеліп отырады. Сондықтан қарастыруларды осы индексте аяқтау керек. Үшінші жақсарту тізбектің бағытын кезекпен қарауды талап етеді. Яғни айтып отырған алгоритміміз шейкерлік алгоритм. Осы дәріске сәйкес бекіту сұрақтары беріліп отыр. Бекіту сұрақтарында сіздер форумға шығып жауап береміз, талқылаймыз. Тыңдағандарыңызға, назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.